Қазақстанда арнайы германиялық офистер ашылады. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Берлин Еуразиялық клубының 28-ші отырысында мәлімдеді. Бұл офистер қазақтардың неміс инвесторларымен тікелей байланыс орнатып, қос елдің іскерлік әріптестігінің жаңа сатыға көтеруге мүмкіндік беруі тиіс. Сондай-ақ президент Германия кәсіпкерлеріне арнайы экономикалық аймақтарда инфрақұрылымды ұсыну, салықтардан босату сынды қолайлы жағдайлар жасалатынын жеткізді. Германия Қазақстанның басты сауда экономикалық серіктестерінің бірі. Қазірдің өзінде мыңдаған неміс компаниясы қазақ жерінде жұмыс істеп жүр. Ашықтық әрі даму жолын таңдаған Қазақстан алыс-берісті ғана емес, сапалы өнім ұстатын елдермен бірлесіп, өнеркәсіптік әріптестікті нығайтуға мүдделі. Сондықтан Берлин Еуразиялық клубында сөз сөйлеген Қасым-Жомарт Тоқаев Германия бизнесмендерін біздің елмен бірлесіп жұмыс істеуге шақырды. Ол үшін қазақтар тарапынан қолайлы әрі ұтымды жағдайлар ұсынып отыр. Арнайы экономикалық аймақтарда неміс бизнесмендерін салықтардан босатып, инфрақұрылымды ұсынамыз. Бұдан бөлек, біз германиялық жобаларды жеке-жеке қарастырып, қажеттілік туындаса, өзге ұсыныстарыңыз болса, оларды бірлесіп қарастыруға әзірміз. Мұның бәрі іс жүзінде жүзеге асу үшін премьер-министрдің орынбасары Роман Склярды Қазақстан мен Германияның экономикалық және сауда байланыстары үшін жауапты тұлға ретінде тағайындадым. Қазақ инвест ұлттық компаниясына да міндеттер жүктелді. Президент арнайы офистер ашып, үкіметтің осы салаға жауапты мамандары Германияда білім алуын тапсырды. Ал Байтерек холдингі мен Қазақстанның даму қорына Қасым-Жомарт Тоқаев неміс инвесторлар үшін арнайы несиелеу бағытын ашуды ұсынды. Кредиттер теңгемен берілуі тиіс. Now strongly advise Байтерек холдинг. Бұл жергілікті валютаның ұзақ мерзімді өтімділігін қамтамасыз етіп, валюта айырбастаумен байланысты қауіптерді азайтуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ, Байтерек холдингі Германия компанияларына Қазақстан арқылы үшінші елдерге экспорт жасау үшін қосымша қолдау көрсетіп, субсидия беру мәселелерін қарастырады. Өйткені батыс пен шығысты байланыстыратын Қазақстанның басты ұтымды тұсы осы. Трансаймақтық бағыттардың 70%-дан астамы қазақ жері арқылы өтеді. Бұл мүмкіндікті тиімді пайдаланған абзал. Президент Қытай мен Еуропалық одақ арасындағы алыс-берісті 10%-ы Қазақстан қазынасына түсіп тұруын көздеп отыр. Қазақ делегациясының Германияға сапары барысында 2008-2009 жылдардағы қаржылық түйткілге де нүкте қойылды. Әлемдік дағдарыс кезінде Германияның Олер Гермес сақтандыру компаниясы бірнеше жыл бойы экспорттық кредиттер сақтандырмай келген. Сондықтан көптеген инвесторлар қазақ жеріне қаржы құюға қауіптенген еді. 10 жылдай қаржылық дағдарысқа байланысты сақтандыру жүргізілмеді. Әрине көптеген инвесторлар тәуекелге барғысы келмеді. Ал енді Германияның даму институты толыққанды қолдау көрсету шешкендіктен бізге келетін инвесторлар саны көбейетіні анық. Германия тарапынан Қазақстанға құйылып жатқан қаржының аса мол емес екенін немістер де мойындап отыр. Шетелдік инвесторлар арасында Германия Қазақстан экономикасына қаржы құю бойынша 12-ші орында. Әлеуетімізді кеңінен қолданбай жатырмыз. Германияның Қазақстанға өзге мемлекеттер бере алмайтын ұсыныстары бар. Біз мұнай-газ саласында белсенді емес шығармыз. Есесіне біз Қазақстан экономикасын әр тараптандыруға жол ашамыз. Осылайша қос елде іскерлік ынтымақтастықты нығайтуға ынтасын білдірді. Екі тарап үшін тиімді әріптестік қарқынды даму үшін президент капитал, қаржылық қызметтер мен саудаға еркіндік беріліп, барыс-келіс жеңілдеп, қағазбастылық азаяды деп уәде берді.